Армыстар эфирде сөзіңіз аузыңыз бағдарламасы және оның жүргізуші Жұлдыз Мейірханова. Бүгін біздің студияда қонақта Ақтөбе қалалық сотының судьясы Гаухар Сүндетбайқызы Оралбай келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Студия қонағымен бірге тұтынушылар құқығы туралы әңгімелейтін боламыз. Гаухар Сүндетбайқызы, жалпы жеті айдағы статистикамен бөліссеңіз, осы тұтынушылар құқығына байланысты қандай өзгерістер, заңдарға өзгерістер енгізілді, сол жөнінде әңгімелесеңіз. Сәлеметсіздер ме? Бізде 25 маусым 2023 жылдан бастап тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заңға өзгеріс енгізілді. Егер де осы маусымға дейінгі уақытта, аралықта барлық тұтынушылардың бұзылған құқықтарын қорғау үшін сотқа келетін болса, қазіргі таңда бұл мәселе бойынша өзгерістер енгізілді. Яғни соттан тыс шешу жолдары қарастырылған осы өзгерістерге байланысты. Егер де бұрын құқығы бұзылған тұтынушы сол кәсіпкерге өзінің бұзылған құқығын қалпына келтіру туралы талап ұсыныс берсе, ол талап ұсыныс орындалмаған жағдайда сотқа жүгіне алатын. Қазіргі таңда бізде үш инстанция белгіленген, яғни бірінші ол сол кәсіпкердің өзіне жолдайды ұсыныс талапты. Егер де ол ұсыныс талап орындалмаған жағдайда уәкілетті органға шағым бере алады. Уәкілетті органға шағым берген кезде сол кәсіпкерге жолдаған ұсыныс талапын ол орындамаған, болмаса орындаудан бас тартқандығы туралы жолдама хатты бере алады. Ал уәкілетті орган өзінің кезегінде түскен шағым бойынша тексеру жүргізіп, яғни кәсіпкерге бармай-ақ сол шағымның уәждері бойынша қандай да бір тексеріс жүргізіледі. Тексеріс жүргізілген жағдайда, егер де заң бұзушылық табылған жағдайда, онда өкілетті орган нұсқама жолдайды кәсіпкерге. Кәсіпкер осы нұсқаманы 10 жұмыс күн ішінде орындауға тиісті. Ал егер де ол өкілетті органның нұсқамасымен келіспеген жағдайда 5 жұмыс күн ішінде шағым келтіре алады, осы қарсылық білдіре алады. Нұсқаманы орындамаған жағдайда кәсіпкерге заңда көзделген жауапкершіліктер тартылады. Бұдан кейін егер де өкілетті орган кәсіпкердің әрекеті заңға сәйкес деп тапса, онда одан кейінгі саты ол дауды соттан тыс шешу органына жүгіну. Яғни, мысалға айтсақ, қазірде медиаторлар өте көп, сол медиаторларға жүгіну. Егер де ол медиаторлардан да ешқандай дауды нәтиже бермесе, дауды шешуді, онда соңында сотқа жүгінеді. Сотқа жүгінген жағдайда осы ең басында бірінші кәсіпкерге жолдаған ұсыныс талабы, оның жауабы, өкілетті органға жолдаған шағымы және де соттан тыс шешу органына жүгінген қандай бір жазбаша құжаттары тіркелу қажет, расталу қажет. Сонан кейін ғана бұл өзге сотта бұл даулар қаралады. Ал жалпы әрбір тұтынушы нені білу керек ең басында осы? Әрбір тұтынушы әрине ол өзінің құқықтары мен міндеттерін жақсы білу керек. Себебі егер құқықтары бұзылған жағдайда оны қалпына келтіру үшін құқықтық сауаттылығы өте жоғары болу керек. Ал жалпы осы өзгерістер ең бірінші кімдерге тиімді болады ең бастысы? Өзгерістер ең бірінші бұлар тұтынушыларға тиімді. Себебі бұл өзгерістерді енгізуден бұрын өте көп талдау жүргізілді. Себебі барлық оған дейінгі даулар сотта шешілсе, осы сотта қаралған істер бойынша талдаулар өткізілді. Талдаудың нәтижесінде бізде сотта қаралған істердің 90% бітімгершілікпен аяқталатыны байқалады. Себебі тұтынушының бұзылған құқын кәсіпкер орындайды көп жағдайда. Тек 10% ғана ол сот шешімі шығарылады. Ал қалған жағдайларының бәрінде өзара келісуге болады. Сол себепті бұл ең бірінші әрине шынымен де тұтынушылардың құқықтарын тез және жылдам қалпына келтіру үшін жасалған, және сонымен қатар риясыз кәсіпкерлердің жаңағы құқық бұзуға
бұзу жолдарын бермеушілікке, егер құқық бұзу жүргізген жағдайда, оны жауапкершілікке тарту үшін жасалған. Түсінікті, енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, көбінесе сотқа жүгінеді деп. Көбінесе осы кәсіпкерлер мен тұтынушы арасында қандай жүреді даулар шешілмей жатады, көбінесе сотқа дейін жолданады? Бұндай даулардың бірі, мысалы, жай ғана айта кететін болсақ, гаджетті барлығымыз магазиндерден, дүкендерден жаңа телефон сатып аламыз да. Телефон сатып алған кезде, ол үйге барғанда жаңа қандай да бір ақау байқаған кезде, қайтып алып келіп, болмаса ақшасын, болмаса осы басқа телефонға ауыстыруды сұраған кезде, кәсіпкер бірден сол тұтынушының жаңа өзінің сұранысын орындап бермейді. Ол кезде жаңағы тексеруге жібереді. Қандай жаңа ақау бар екен, ал тұтынушы оны 30 күн болмаса 2 айлап күтуге тиіс. Бұл қанағаттандырылмаған жағдайда барып, сотқа келіп, осы дауларды шешеді. Ал сотқа келген кезде ол енді телефонды басқасын ауыстырып береді, болмаса құнын қайтарып береді. Сол себепті енді бұл соттан да тыс шешуге болады деп ойлаймын өзім. Бұндай дауларды. Өзіңіз енді процестерде байқап жүрген шығар, жалпы тұтынушылар өздерінің құқығын біле жата ма? Білмейтін тұстары бар ма? Тұтынушылардың енді құқықтық сауаттылығының деңгейі жоғары деп айта алмаймын, себебі бізде осындай даулар бойынша сотқа берілген талап қою арыздарының көбісі қайтарылады. Ол бірінші себебі жаңа сотқа дейінгі тәртіптің сақталмауы, яғни бірінші сол кәсіпкерге өзінің ұсынысын талабын қоймауы, екіншіден ол жауапкердің жаңа нақты дұрыс мәлімет берілмеуі. Себебі көбісі жаңа ойлайды, егер де мысалы дүкеннен телефон алдық деп алған жағдайда сол дүкен жауапкер болып табылады деп. Алайда бізде азаматтық процестік кодекс бойынша жауапкер тараптары болып, ол жеке және заңды тұлғалар енеді. Жеке тұлға енді әрбір азамат, ал заңды тұлға деген бұл белгілі бір мемлекеттік тіркеуден өткен және де арнайы бір кәсіппен жұмыс жасайтын лицензиясы бар заңдық кәсіпкер болып табылады. Ал бізде дүкен дегеніміз, ол дүкеннің бәрімізге белгілі бір меншік иесі болады. Сол талап арыз меншік иесіне қойылу керек. Осы себепті біз жаңағы азаматтық процестік кодексінің талаптары орындалмағандықтан қайтарып, оны ұйғарымда түсіндіріп жатамыз. Сонымен қатар, тағы да бір үшінші себеп, ол мемлекеттік баж төленбеуі. Егер де жаңағы мүлікті қайтару болмаса, оның құнын төлеу деген талап болса, ол меншіктік талап болып табылады. Сондықтан осы талаптың жаңа қойылған сумманың 1% төлеу керек. Көп жағдайда оны тұтынушылар біле бермейді, сол себепті де мемлекеттік баж төленбей, бізге сондай талап қою арыздары түседі. Ал ондай жаңағы мемлекеттік баж салығы төленбеген жағдайда ол бізде іс қозғалуға жатпайды. Біз ондай талап қою арыздары бойынша істерді қозғала алмаймыз, сол себепті қайтарылып жатады көбі. Сонымен бірге осы жаңашылдықтар осы сараптамаға қатысу жағдайлар, экспертиза тағайындалған жағдайда қатыса алатындығы жөнінде. Иә, мысалы жаңа ғана айтып кеткен сол телефонды алатын болсақ, барлығымызға белгілі, телефонды жаңа жөндету үшін, болмаса оған жаңа экспертиза сараптама жүргізу үшін оны сараптамаға жолдайды. Алматыға, Астанаға, болмаса өзіміздің қалада белгілі бір сол сараптама жүргізетін органдарға жолдайды. Сол кезде егер де бұрын тек кәсіпкер өзі ғана жолдайтын болса, оған тұтынушы қатыспайтын болса, қазіргі жаңа заңнама бойынша тұтынушы немесе оның өкілі сол сараптама жүргізетін кезде қатыса алады. Оған қатысуға құқығы бар. Одан кейін сол сараптаманың нәтижесін тек қана кәсіпкер емес, сонымен қатар тұтынушыға да бере алады. Ал осы енді көп жағдайда осы азық-түлік дүкені болсын, мысалы супермаркеттерде болсын, чекке байланысты үлкен даулар туындайды ғой. Бұл кезде қандай мысалы тұтынушы тарапынан шаралар істеуге болады? Бұл бойынша да жаңағы өзгерістерде нақты тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заңнамада нақтылап көрсетілген. Бұрын ол тек жалпылама жасса, қазіргі нақты. Егер де витринада жаңағы
тауардың бағасы көрсетілсе, мысалы, жана скидкімен деп жатырасыз да, сонда скидкімен көрсетілсе, ал кассаға келгенде кассерді оның бағасы чекте болмаса, бағасы басқаша болса, сіз оны жана сол витринада көрген цен баға бойынша алуға құқыңыз бар, соны талап етуге де құқыңыз бар. Ал енді бір сұрақ, мысалға, өзіңіз көбінесе сот процесінде, мысалға, қабылдайсыздар ғой, бұндай даулар неше күнге дейін созылады, және көп түсіп жатыр ма қазір? Қазіргі таңда енді бізде барлық елімізде карантин болғандықтан көп деген мекемелер жабық, дүкендер де жабық. Сол себепті қазіргі таңда мұндай талап арыздар аздау. Бірақ та түскен талап арыздар бойынша бізде бітімгершілікпен аяқталады. Біз сол талап қою түскеннен кейін дайындық сатысы жүргізгенде 20 күн ішінде осы дауды шешуге тырысамыз. Көп жағдайда келісе ме бітімгершілікке? Иә, мен жаңа алдыңғы неде айтып кеткендей, 90% бұл да бітімгершілікпен аяқталады. Рахмет әдемі әңгімеңізге. Құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфир уақыты аяқталды. Студияда қонақта болған Ақтөбе қалалық сотының судьясы Гауһар Сүндетбайқызы Оралбай болды. Сұхбатты жүргізген Жұлдыз Мейірханова. Назарларыңызға рахмет. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.